Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. 5 адамның өмірін қиған көкпекті оқиғасына қатысты сот процесі басталды. Оқиғаға қатысы бар деп табылған кінәлілерге сот қандай шешім шығармақ? Теңгенің құнсыздануынан Қарағанды дәріханаларында дәрі-дәрмек бағасы шарықтап кетті. Ал зейнеткерлер үшін қымбат дәрілер қол жетімсіз болып отыр. Қарағандыда құрттаған құрма тиелген жүк көлігі ұсталды. Абырой болғанда Қырғыз елінен әкелінген жеміс сатылымға түсіп үлгермеген. Бес адамды жазым етіп 500-ге тарта малды қырған көкпекті трагедиясына қатысты сот процесі басталды. Бір жарым жылдан бері кінәлілер анықтамаған апат бойынша үш бірдей адамның үстінен қылмыстық іс қозғалды. Еш әрекетсіз отырған көкпекті ауылының әкімі, төтенше жағдайлар бөлімінің басшысы және заңсыз құрылыс жұмыстарын жүргізген дамба иесі Владимир Крючковқа қатысты сот та басталды. Әдетте сот залында өтетін процесс бүгін Бұқар ауданындағы мәдениет үйінде болды. Кінәліні анықтауға бір жарым жылдан бері асыққан халықтың қарасы да қою, дәрменсіз қалдық деп сылтауды үйіп төккен көкпекті ауылының әкімі Бақытжан Смайыловты еш әрекетсіз отырғаны үшін айыптап жатыр. Бірақ жұртшылық ауылдарын бір жарым жыл ғана билеген басшының еш кінәсі жоқ деп есептейді. Ол кісі суды жіберген жоқ. Көктемге мен мысалы осы көкпекте 12 жылдай тұрамын. Екінші жылы мен қаладан көшіп келдім сол көкпектіге. Көкпекте өте тамаша жер, маған өте ұнайды. И бізде ондай опат болған жоқ ешқашанда. Мен көшім көлдің жағасында, онда ешқашанда болған жоқ. Ал осындай су апаты болғанда біз шешіміз тік тұрды. Ал төтенше жағдайлар бөлімінің басшысы Ренат Жантуликов дер кезінде дамбыны жөндемеген үшін айыпталуда. Егер 50 жылдық тарихы бар бөгетті уақытында бекітсе, мұндай трагедияның алдын алуға болар еді дейді прокурорлар. Халықты төтенше жағдайдың болатынымен уақытында құлақтандырмаған. Крючков ауыл әкімін айтқан ол құтқарушыларға айтыпты, халыққа кеш хабар берілген. Үшінші айыпты көкпекті су тоғанына елік еткен шаңырақ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Бірақ оның пайдаланушысы Табиғат 31 компаниясы. Наурыздың 31-і күні болған су тасқынын бірінші болып көргенде осылар. Айыптаушылар бөгетті жалға алып, балықты өсірумен айналысып, заңсыз құрылыс жүргізген Крючковты дамбының жарылуына әкеп соқтырды деп кінәлауда. Путина предъявляла всю жизнь его шинрак, который был директором, который был Шаякин, да, он отвечал за эту плотину. И насколько мне известно, что Крючков неоднократно просил у него, отдайте мне эту плотину, я сделаю, я ее налажу, я сделаю хорошие шлюзы, отремонтирую плотину, а он не отдавал. Бірақ Владимир Крючковтың қорғаушысы билікке жарамсыз тұрған бөгетті айтып хат жолдаған жеткізді. Келесі сот отырыстарында сол қағазды көрсетуге уәде етті. Гүлназия Мерханқызы, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда дәрі-дәрмекке бәрінің қолы жетпейді. Соңғы қымбатшылықтың зардабын әсіресе зейнеткерлер тартып жүр. Өйткені теңгенің құнсыздануынан дәріханалардағы баға шарықтап қана қоймай, кейбірі таусылып та қалған. Оны фармацевтикалық бақылау департаментінің басшылығы да растап отыр. Памперс кигізі, ана памперсті алғандай қымбат. Қарағандылық Қабеш Бекенов 91 жаста. Өмірінің 45 жылын әскери қызметіне арнаған соғыс ардагерінің ауыр халде жатқанына жарты жыл болыпты. Ақ халаттылардың көмегіне күн сайын жүгінетін отбасы енді дер кезінде алуға тырысатындарын айтады. Бірақ теңгенің құнсыздануы дәрілердің де бағасына кер әсерін тигізіпті. Кесірінен қос зейнеткер жеңілдіктің өзімен берілетін дәрі-дәрмектерді удай бағаға алуға мәжбүрміз дейді. Бағалары көп. 500-і де бар, 150 мыңы да бар, 1600-і де бар, 2000-ісі де бар, неше түрлі дару, толы батыр. Ал фармацевтикалық бақылау департаментінің басшылығы дәрілердің бағасын күнде қадағалаймыз деп ақталды, бірақ барлығын емес, кепілдендірілген тегін медициналық көмек көлемінің дәрі-дәрмектер тізімін ғана. Яғни мамандар 600 препараттардың құнын ғана бір қалыпта ұстайды екен, қалған дәрілердің бағасын жекеменшік дәріханалар өздері бекітеді, ал бизнесмендерге бұйрық беруге қауқарымыз жоқ дейді.
Согласно кодексу здоровья. Біз дәріханалардағы бағаларды күнде қадағалаймыз. Әзірге ешқандай құқық бұзушылық болған жоқ. Қазіргі кезде 4 препараттың жетіспеушілігі байқалады. Ампицилин, тригидрат, манитоп, инелі шприц. Бірақ қариялар ай сайын қалатын мардымсыз зейнетақының 20% теңге құнсызданғанда жоғалып, қалғанын инфляция жұтып қойғанына қынжылады. Ал үкіметтің ақшаға қосқан 14% зейнетақысын теңгелей алғанда білінбейді екен. Ал дәрі-дәрмекке берілетін 10% жеңілдік біздің үлесімізге тимейді. Мейрамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бізде дәл қазір аздаған жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Галвин А классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі аязға төзімді, сенімді, берік. Сапаны бағалайтындар үшін. 50 ауылынан 2000-ға жуық үй суға кеткен өңірімізде көктемгі тасқыннан 5 бірдей көпір жарамсыз қалған болатын. Шенеуніктер 8 айдан бері жүргізушілерді әбігерге салып, айналма жол төсегені тағы бар. Тіпті облыс әкімінің өзі көпірлерді жөндеуге биыл қаражат жоқ деп баса айтқанда болатын. Ал қыс басталысымен Бұқар жырауға жететін жалғыз көпірді жөндеу жұмыстарын бастап жіберіпті. Ауа райының қолайсыздығына қарамай, жұмысшылар қызу іске кіріскен. Бірнеше техника жұмыс істеп тұрса да, қызметкерлер кімнің тапсырмасы екенін тіпті білмейді. Жауаптан жалтарып, камераға сөйлеуден бас тартты. Есесіне бюджеттің қаржысын алаңдаған тұрғындар қармен араласып төселіп жатқан асфальт көпке шыдас бермейді дейді. Өйткені әлі цементті қорғап үлгермеген тас жолымен көлік қозғалысы тоқтамаса қатуы да екіталай сөздерінше. Көктем шыға жаңбыр суымен тағы шайылып, қазынаның ақшасын сыраптауда деп ашулы. Для зимы это, наверное, все-таки да. Менің ойымша жаз бойы жасап тастауға болар еді. Ал бұлар қыркүйекте бастады. Бәріміз қашан аяқталады деп күтіп жүрміз. Тек келер жылы тағы жөндеу жұмыстарын қажет етпесе екен. Хабарымызды жалғастырамыз. Дәл осы Бұқар жыра ауданына барар тас жолында жан түршігерлік жағдай. Екі жеңіл көліктің қақтығысуынан бір адам жан тапсырып, екіншісі ауыр жарақатпен ауруханаға түсті. Оқиға сағат күндізгі 11 шамасында болған. Ботақарадан шыққан Passat маркалы көлік қарсы шыққан Volkswagen Golf-қа барып соқтығысқан. Соққының жойқындығы сонша қызыл түсті жеңіл автокөліктің 4 терезесі бірдей сынып, капоты ішіне кіріп кеткен. Куәгерлердің айтуынша көктайғақтың кесірінен жүргізуші рөлге ие бола алмаған. Өздері аман, тек ішіндегі бір жолаушы сол жерде жан тапсырыпты. Ал екінші көліктің жүргізушісі ауыр жарақат алыпты. Passat ехал с города. Кінә Volkswagen Passat-тың жүргізушінен. Ол қатты жылдамдықпен келіп, тежегішті баса алмады. Бір ер азамат қаза тапты. 20-шы ғасырдың басында отты өлеңдермен Ресейдің отарында болған халықтың рухын оятқан Міржақып Дулатұлының туғанына биыл 130 жыл толады. Осыған орай Мұхтар Әуезов атындағы қалалық кітапханада жас қаламгерлер арасында байқау ұйымдастырылды. Проза жанры бойынша ілкімді шараға 20-ға жуық жас қатысқан. Шараға біздің түсіру тобымыз да қатысып қайтты. Қара сөздің қаймағын қалқып ішкендер бүгін кітапханада бас қосты. Бұндай байқау жастар арасында бірінші рет өткізіліп отырылған жоқ дейді ұйымдастырушылар. Айтуларынша, байқаудың бұл жолғы ерекшелігі 19 бен 25 жас аралығындағы проза мен поэзия әлеміне енді ғана тыңнан түрен салған жастарды тануға бағытталған. Баспасөз орталығында қызмет ететін бауырымыз Дулат Аманжолов бауырымыз бар. Біз енді тек қана шығармалардың атын ғана білеміз, қазір енді автор кім екенін білмейміз. Мен жүрімшісінің төрағасымыз. Ал жалпы қай уақыттан қай уақытқа дейін қабылданды бұл жұмыстар? Бұл енді бір айдың көлемінде, одан бір екі ай бұрын жарияланып, соңғы бір 10-15 күннің шегінде тоқтатылып, одан кейін кеше бұрынғы күндері. Байқауға жолданған шығармалардың барлығының да авторлардың аты жөндері құпия түрде ұсталған. Сондықтан да бұл жаңа ереже басқа шаралардан ерекшелеу дейді ұйымдастырушылар алқасы. Қарағанды қалалық мәдениет және тілдерді дамыту басқармасы түрлі мәдени шараларға ұйытқы болып келеді. Үміткерлер бірнеше номинациялар бойынша сынға түсті. Бұл прозада қамтылатын тақырыпта жаңағы ұлы дала тарихы, халқымыздың тіліміз, дініміз, діліміз барлығы қамтады. Мұндай негізі мүшәйраны өткізілу дұрыс деп ойлаймын, өйткені жаңағы біздің халқымыздың ішіне рухани байлығымызды байытып, дегенде тілімізді байытып, мұндай мүшәйраны өткізілу өте дұрыс. Байқауға қатысқандардың арасында ең жасы 9-шы сынып оқушысы Әйгерім Марат болды. Қаламыздағы нөмір 92-ші мектеп-гимназия оқушысының шығармасын қазылар алқасы үздік деп тапты. Әдебиетке жаны ғұмыр Әйгерімнің бұл алғашқы сайысы.
топ жарып алға шыққан жеңімпаз Міржақып Дулатовтың шығармашылығын сүйіп оқиды екен. Прозалар байқауында мен үздік тақырып номинациясында жеңіске жеттім. Менің шығармамның аты Міржақып Дулатовтың «Оян қазақ» шығармасының азаттық идеясы. Осы жаңағы шығарманы жаздым, өте осында номинацияға ие болған өте қуаныштымын. Мен осы болашақта осы Міржақып Дулатов, Сұлтанмұғы Төрайғыров, Ахмет Байтұрсынов сияқты. Өзге қатысушыларға Қазылар алқасы түрлі дипломдар мен марапаттар тапсырды. Кітапханаға жиналған қауым игі шараның алдағы уақытта да жалғасын табарына сенім мол дейді. Меруерт Балгиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгін Қарағандыда Шығыс базарының жанында 17 тонна құрма тиелген жүк көлігі ұсталды. Жеміс камсток зарарлы құртының дернәсілмен зақымданған. 7-ші қараша күні Жамбыл облысы Спатай Батыр фитосанитарлық бекетінен еш алаңсыз өткен көлік Қарағандыға бет алған. Тек арада бір күн өткеннен кейін барып, зертхана қорытындысы бойынша жамбылдық мамандар құрмадан құрт тапқандарын айтып дабыл қаққан. Құрттаған құрма туралы ақпаратты Қарағанды облыстық аймақтық инспекция қызметкерлеріне жамбылдық әріптестері 11-ші қараша күні хабарлаған. Жедел ақпарат қалалық және аудандық инспекцияларға жөнелтілген, алайда іздеу жұмыстары еш нәтиже әкелмеген. Шарасыз басшылық қаламыздағы ішкі істер органдарына хабарласып көмек сұраған. Жедел іздестіру шаралары Қырғыз елінен келген көлікті қаладағы базар маңынан тапқан. Аталған автокөлік Қарағанды қаласының ішкі істер органы қызметкерлерінің күшімен құрықталды. Қазақстан Республикасының Қылмыстық кодексінің 304-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде, барлық қажетті сараптамалар тағайындалды. Қауіпті зиянкес білдірген құрма абырой болғанда сатылымға түсіп үлгерген жоқ дейді мамандар. Айтуларынша әдетте мұндай жағдайда жемістерді толықтай жойып жібереді, немесе жерге көміп тастайды екен. Ал бұл жолы Қырғыз елінен келген айырқалпақты ағайындардың құрттаған жемістерін қайтадан елдеріне қайтармақшы. 20-ші күні сол көлік арықталып ұсталып отыр, қазір біздің мамандар жұмыс жасап жатыр. Біздің заңнамаларға байланысты ол көлік 17 тонна құрма ешқайда кеткен жоқ, ешқайда жерге түскен жоқ. Ол халық қайтарымыз ойламау керек, ол тарап кетті деп. Сол көлікті заңға сәйкес біз қайтадан сол Қырғызстанға кете аламыз. Қамыстық зиянкесі өте қауіпті құрт. Ол жеміс жидектер мен көкөністерден бастап өсімдіктердің 300-ге жуық түрін зақымдайды. Сондықтан мамандар жеміс сатып алатын кезде абай болуға кеңес береді. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде, қаламыздағы 50-185 әскери бөлімінде жойғыш ұшақтардың оқу-жаттығу өтті. Тек қана аспанда ұрыш жүргізе алатын МиГ-31-лер ұшып қонумен қатар жер бауырлай самғау әдістерін де көрсетті. Ауа райының қолайсыздығына қарамай бүгін 4 экипаж көкке көтерілді. Ұшқыштар аспандағы жаудың шартты нысанын жою мен жау ұшақтарынан қаша ұрыс салу әдістерін көрсетті. Жоғары және орта биіктікте әдіс айла қолдану анағұрлым жеңіл дейді ұшқыштар. Ал жапалақтаған қармен жағаласып түрлі тәсілдерді қолдану олардың шеберліктерін байқатады. Біздің машықтану кешеміз көбінесе ұшқыштарды дайындауға арналған тренажер болып келеді. Мұнда көрмесе ұшқыштар мен лөт штурмандар деп айтады ғой, олар бізде осында келіп дайындалады. Осында келіп дайындалады, осында алған нелерін, жаттығу нелерін бәрін аспанда көрсетеді. МиГ-31 ұшағы экипажында пилотаждау, ұшақ жүргізу, жауынгерлік қолдану шеберлігін, сондай-ақ ерекше жағдайларда ұшу құрамының іс-қимылын пысықтады. Кез келген метеор жағдайларда жылдың 4 мезгілінде де күндіз-түні ұшқыштың тренажерда ұшып өту оның сыныптық біліктілігіне байланыстылығын сынайды. Мысалы, 3-ші сыныпта ұшқыш жылына тренажерда 60 сағатқа дейін ұшып өтуі тиіс дейді әскерилер. Тренажер ұшудан бастап қонуға дейін барлығын толық елестете алады. Әр түрлі ауа райы жағдайын, яғни жауын шашын, тұман, боран және тағы басқасын қас қалпына келтіреді. Оқып үйрету кезінде әскери қызметшілер шынайы ұшу жағдайында болады. Оларды пилот, штурман, диспетчерлер басқарып отырады. Онда ұшқыштар кабинасы, ұшу қондыру жолағы әуе мен жер бұрынғы қалпына келтірілген. Гүлназия Мерханқызы, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Саран қаласында Адамжан Мұсабековтің «Өмір өзен» атты кітабының тұсауы кесілді. Жыр жинаққа ақынның әр жылдары жазған өлеңдері топтастырылған. Әдеби кешті Саран гуманитарлы техникалық колледжінің ұжымы ұйымдастырыпты. Кездесуге оқу орнының студенттері, шаһар тұрғындары мен ақынның замандастары да қатысты. Адамжан Рахымберліұлы талай жыл еңбек еткен оқу ордасының ұстаздары мен студенттері кештің қаһарманын осылайша құрмет көрсетіп қарсы алды. Өмір өзен кітабының тұсаукесеріне ақынның замандастары, әріптестері мен туған туыстары жиналған.
әдеби жиынды ұйымдастырып өткізу ойы Абай Құнанбаев атындағы Саран гуманитарлы техникалық колледжінің қазақ бөлімі мен жас тілші клубына тиесілі көрінеді. Болашақ ұстаздар даярлайтын аталмыш оқу ордасының директоры, бұрынғы әріптестері, бүгінгі зейнеткер Адамжан Мұсабековті алғашқы болып құттықтап, қазақы салтпен үстіне шапан жапты. Адамжан ағаны 97 жылдан бері білем, бірге қызмет етіп келеміз. Оқсы қарапайым еңбек адамы, бірақ сонда бола тұра, мына бүгінгі өзінің «Өмір өзен» деген кітабын жазып шығарды. Мұнда өзінің көп жылдар бойы жинаған, жазған өлеңдері, бұл бүгін мына осының өзі куәсі болып отырмыз. Өйткені бұл біздің мақсатымыз болашақ мұғалімдерді даярлап отырғаннан кейін, және оның үстінде мына ұрпақтар сабақтастығы деген бар ғой. Міне соның осы Адамжан ағаға қазір құрметті демалыста болса да, біз сол кісімен, біздің студенттер сол кісінің тағылымы бол өнеге кешінен бір өздеріне тәрбие алсын дейміз. Адамжан Рақымберліұлы Қарқаралы жерінде туып, Тоқтар, Бесаба ауылдарында талай жыл еңбек етті. Қарапайым қызмет атқарса да, әдебиетке үнемі жақын жүрді. «Өмір өзен» деп аталған алғашқы кітабына замандастары, жақындары мен туған жеріне арналған өлеңдермен қатар өзекті тақырыптарды қозғаған еңбектерді еніп отыр. Шығармашылық кеште колледж студенттері ақынның өлеңдерін оқыды. Кездесуге келген қонақтар сыйлықтарын табыстап, әннен шашу шашты. Кітап авторы да жиналғандарға алғыс білдіріп, ұйымдастырушылардың еңбегін жоғары бағалады. Өте жоғары, оқушылардың деңгейі жоғары. Жаңағы қаншама кітаптың ішіндегі менің көкейімдегі өлеңдерді жаттап алуы бұл тегін емес. Бұл өздерінде де сондай не бар ғой. Өзі ақын түсінеді ғой. Ол өздерінде әр жағында кем-кетікті өздері жаңағы менің бір сөзімді жойған жоқ. Мысалы өздері оқып тұр, сонда оқып тұрғандағы сөздерінің барлығы жаңағы не сөз, менің сөздерім. Ақын әдебиетке мадақ пен атақ үшін емес, ұрпақ үшін келгендігін айтады. Басты мақсаты бүгінгі жастарға бауырмалдық пен азаматтық қасиеттерді дәріптеп, туған жер мен туған тілді сүюге баулу. Адамжан Рақымберліұлы әлі жарияланбаған 160 бетте өлеңдері бар екендігін айтты. Яғни «Өмір өзенінің» жалғасы болмақ. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Премьералық қойылым Қарағандылық музыкалық комедия академиялық театры елімізде алғаш рет сахналанатын комедиялық шығарманы көпшіліктің назарына ұсынбақ. Өнер ордасының әртістері Жак Оффенбахтың «Итальяндармен кешкі қонағасы» деп аталатын опереталық туындысы көрермендердің көңілінен шығады деп отыр. Аталған қойылымның режиссері Евгения Пермякова театр әртістерімен барлық музыкалық бөліктерін қайталап, онда киілетін киім-кешектерге үйренісіп жатыр. Сюжеттің қарапайымдылығы оның кішкене ғана оқиғаларында 1861 жылы жазылған оперетта күні бүгінге дейін өзінің вокалдық және әртістік шеберліктерімен ерекшеленіп келеді. Жақсы музыкалық материал, ерекшелігі балеттік және вокалдық нөмірлер кірістірілген. Сюжет өте қарапайым, көрермендер жылы қабылдайды деп ойлаймыз. Айта кету керек, бұл жас режиссер үшін опера жанрындағы ең ірі жұмыстардың бірі. Ресейдегі өнер ордаларының бірінде тәлім алған театр әртісі бұған дейін ертегілер қойып, концерттік бағдарламалар дайындаған. Ол бұл жұмысты іске асыру үшін әртістер қосын арнайы іріктеген көрінеді. Тіпті мұнда басты рөлдердің бірін сомдайтын 18 жасар Илияс Скляров, оның қабілетінің қарымы керемет дейді ондағылар. Бұл менің қойылым ретіндегі тұңғыш жұмысым. Мұндай көлемді туындының сахналық сомдауын кездестірген жоқпын. Мұның бағасында енді көрермендер бере жатыр. Аталған опералық қойылымда әжуаның орны басым. Оның тартымдылығы сонда сомдаушылар тұрмыстық мәселелерден бір сәтке арылуға мүмкіндік береді дейді. Оффенбахтың бұл туындысы күні бүгінге дейін өз маңызын жоймай келеді. Ресейдің Санкт-Петербург қаласында сұраныспен қойылып жатқан мұны қарағандылықтар да ерекше ықыласпен қызықтайтынына сенімді театр ұжымы. Нұрлат Қонысбай, Төлеген Рашидов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өнер иелері өз оқу ордасында еленді. Қаламыздағы нөмірі 2-ші өнер мектебінде халықаралық конкурстардың лауреаттарын марапаттау мен есеп беру кеші өтті. Мұнда тәлім алатын оқушылар үшін күз жүлделерді көптеп еленген мезгіл болды. Бұл шараны оқу ордасының ұстаздары балалардың мерейін асыру үшін жұмыс қорытындысы ретінде өткізді.
Өнердің тылсым сырын түсінбекке талпынған балалар үшін де, оларды биік белестерге бастаған ұстаздар үшін де жақсы бастама бол. Себебі мұнда оқитындардың басым көпшілігі шетелдік өнер байқауларының тұғырынан көрінгендер. 122 бала оқ бойы оза шапқан бұл ордадан. Бұл жеңіс оқушылардың ғана емес, тәлімгерлердің арқасы, мектептің мерейі. Мұнда жұмыс жасайтын ЮНЕСКО клубының да қарқыны керемет. Түрлі өнер иелері мұнда шығармашылық шыңдаудан өтетін көрінеді. Мұнда өте жақсы мамандар тәлім береді. Өз ісінің мамандары десем де болады. Олар мұны үлкен шабытпен жасайды. Балалардың өздері де құмар. Себебі олар мұнда ата-аналардың айтуымен келмейді. Олардың өздеріне қажет. Біз мұндай балалармен айналысқанымызға қуанамыз. Бітірушілер жоғары оқу орындарына түседі. Мұнда дайындалатындардың кейбіреуі ұнатқан соң келсе, кейбірі дәл осы салада болашақта қызмет еткісі келеді. Және хабарымыздың соңында Қарағанды облыстық Грек-Рим еркін және әйелдер күресі федерациясы облыстық филиалының жаңа төрағасы сайланды. Жауапты қызметті енді аймақ басшысының орынбасары Асылбек Дүйсебаев алып жүретін болады. Бүгінгі таңда күрес саласында түрлі қиындықтар бар. Тіптен жүлде алудың өзі мәселеге айналған. Облыстық филиалдың жаңа төрағасы осы мәселелерді қолға алуы тиіс. Республика бойынша федерацияның вице-президенті Бауыржан Османов бірнеше мәселені тілге тиек етті. Атап айтқанда, қаржы, кәсіби бапкерлердің жетіспеуі, техникалық базаның төмендігі сияқты түйінді түйткілдер бар. Федерацияның жаңа жарғысы қабылданған, енді жаңа заң бойынша жұмыс істеп, түрлі мәселелерді шешу жолдары қарастырылмақ. Себебі бізде кәсіпкерлер спортқа, күреске қаржы салып, бизнесті жүргізу жолдары бұған дейін қарастырылмаған. Келесі жылы болатын олимпиадаға лицензия да алынбаған. Бұл артық айтатын ештеңе жоқ. Күресте жағдай өте жақсы емес бізде. Біз бар мүмкіндіктердің көбін жоғалтып алдық. Сондықтан мен жерде жаңа мен көтеріп айтқан тренерлермен жұмыс жасау керек екен, базаларын жасау керек екен, қаражаттарын шешу керек екен. Одан қалса, мына сапасын жөндеуіміз керек спорт интернаттардың. Өйткені сол жерге ең дарынды балалар келу керек. Қарағанды облысында аталмыш үш күрестен 89 жаттықтырушы, 2023 спортшы бар. Олардың көпшілігі бұрыннан айналысып жүрген жандар. Енді қордаланып қалған мәселелер шешу үшін облыстық федерацияның бұрынғы төрағасы Абай Өдешевтің орнына облыс әкімінің орынбасары Асылбек Дүйсебаев тағайындалды. Жаңа басшыға жаңа міндеттер жүктелмек, атқарылатын істер жарғы бойынша орындалуы тиіс. Алдымызда тұрған ең басты мақсат 2016 жылғы олимпиадалық ойындарға лицензия алу. Бізде үш кандидат бар. Қиындықтар бар деп айтып жатыр ғой. Оның бәрін шешу жолдарын қарастырамыз деп ойлаймын. Қаламызда спорт мектептері дайындық орындары бар. Алайда техникалық базасы төмендеу. Ал ауылдық елді мекендерде спорттық мектептер, үйірмелер жоққа тән. Сондықтан өңірлерде де түйткілдердің шешімін табу қажет. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Османов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.